Бүгін біз Roblox сүретін ең танымал екі қызық ютуберді салыстырамыз. Нони кезет, Алекс. Екеуінің аудиториясы да үлкен, өз стильдері бар. Және Roblox контентінің қазақша форматта таратып жүрген басты арналардың қатарында. Сәлем достар, сіздермен бірге Сұлтан Мұса арнасы. Достар, егер Нони кезет пен Алекс кезет ұнатсаңыз, менің арнама жазылып, лайктар басып кетіңіз. Себебі осы екі ютубер туралы тағы да видеолар шығатын болады. Және кімді қолдайсыз, комментке де жазып кетіңіздер. Достар, бірақ біз бірге болуымыз керек. Оларды салыстырудың қажеті жоқ. Бірақ та біз жай ғана ойын ретінде салыстырып көреміз. Онда бастайық. Жазылушылар саны. Алекс кезет арнасында шамамен 3 миллионға жуық жазылушы бар. Және тағы да 2 каналы бар. Бұл оны Roblox бағытында Қазақстандағы ең ірі арналардың біріне айналдырады. Ал Нони кезеттің негізгі арнасында 1 миллион 100 миллионнан аса жазылушы бар. Ал екінші арнасында 60 мыңға жуық. Сан жағына айырмашылық бар, бірақ екі арнаның да аудиториясы белсенді. Контент бағыты. Екеуінен де негізгі ойыны Roblox. Алекс кезет көбіне әртүрлі карталар, оқиғалы модтар, қызықты ситуациялар, тапсырмалар арқылы видеолар түсіреді. Ұзақ және форматталған эпизодтар жиі кездеседі. Нони кезет болса, Roblox пен қатар реакция, челлендж, ойындағы күтпеген оқиғаларға негізделген жеңіл видеоларға көбірек назар аударады. Видео уақытта орташа форматта. Монтаж және стиль. Алекс кезет видеолары көбіне толық сценарийге ұқсайды. Видеолар ұзақ, монтажы бір қалыпты, дыбыстар анық, кадрлар арасында ауысу, эффект, титр сияқты элементтер жиі кездеседі. Нони кезет стилі сәл еркіндеу, әзіл, эмоция, жылдам реакциялар арқылы контент береді. Көбіне Roblox'ың ішінде болып жатқан жағдайға тікелей реакция жасайды. Аудитория және қаралым. Алекс кезет роликтердің негізінен балалар, жасөспірімдер және Roblox ойнайтын аудитория көреді. Көрулер жиі жоғары болады және ұзақ видеоға шыдамдылық танытатын көрермен көп. Ал Нониде Roblox көрушілер көп, бірақ жалпы аудиториясы бір шама аралас. Әрі балалар, әрі еркін контент көретін көрермендер. Реакция стилі оған бөлек аудитория таратады. Арнаның бағыты мен болашағы. Алекс кезет Roblox'ың негізгі контент ретінде ұстап, үнемі тұрақты форматпен шығарып келеді. Бұл оның аудиториясын ұстап тұруға көмектеседі. Ал Нони болса Roblox'пен шектелмейді. Кейде реакция, өмірден контент, басқа ойындарда қосып отырады. Бұл арнаны тек бір жанрда қалдырмай, креативті деңгейде ұстап тұрады. Топтар мен бірлескен стиль. Қазақ YouTube әлемінде түрлі топтар пайда болған кезеңдер болды. Соның ішінде Q-Style Алекс кезеттің командасы болды. Бір кездер қазақ тіліндегі ойын, өмірлік влог, әзіл қалжың бағытындағы топ ретінде белгілі болды. Ал енді Нони кезетте де өзінің командасы бар. Алтыбақан. Бұл топ көбіне жастарға арналған ойын, сауық, челлендж, әзіл форматындағы видеолармен танылды. Қазірдің өзінде Алтыбақан командасы бар. Осы топтардың пайда болуы көрерменге бірге түсіретін ютуберлер деген мәдениетті қалыптастырды. Бұл құбылыс қазақ аудиториясына командалық стильді үйретті. Екеуі де Roblox ойын негізге алады. Қазақ тілінде контент жасайды. Балалар мен жасөспірім аудиториясын қамтиды. Тұрақты түрде видео шығарады. Өзіндік фан база жинаған. Сондықтан оларды бір-бірімен жарыстыру емес, бір бағытты дамытып жүрген екі тұлға ретінде қараған дұрыс. Нонидің ерекшелігі. Оның контент динамикалық, көңілді, өмірге жақын стилі жасалады. Видео уақыты орташа, көбірек эмоция, реакция, әзіл бар. Roblox'пен қатар басқа ойындар, реакциялар мен челлендждерде кездеседі. Аудиториясы әр жас санатына бейімделген. Алекс'дің ерекшелігі. Ұзақ әрі толық сюжетпен жүретін Roblox видеолар түсіреді. Монтаж тереңірек, карта, миссия, ситуация негізіне құрылды. Бір ойынды бірнеше серия етіп жалғастыра береді. Балалар мен ойын фанаттарына арналған тұрақты формат ұстайды. Нонида, Алекс кезетте Roblox арқылы қазақ аудиториясына сапалы ойын контентін жеткізуші авторлар. Біреуі эмоция, екіншісі сюжет арқылы қызықтырады. Екеуінің аудиториясында үлкен және бір-біріне кедергі емес,
әрқайсысы өз бағытын дамытып жатыр. Мақсат қайсысы мықты деп бөлу емес, қазақша ойын контентін қалай өсіп жатқанын көру. Roblox'та қазақша сөйлеткен екі жобаның да орны ерекше. Достар, егер видео ұнаса, арнаға жазылып, лайк басып кетіңіз. Келесі видеода кездескенше.